Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен емес, Диас. Біз сіздерге мен керемет жаңалық айтайын деп жатырмын. 26-сы сағат 12:00-де біз түнгі 2025 жыл түнгі стрим жасайын деп жатырмын мен. Соған бәріңіз кіріңіздер, достар, себебі менің стриміме ешкім кірмейді, иә, мен білемін. Сондықтан сол түнгі стримға кіріңіздер, себебі жай ғана түнгі стрим емес, плюс Bedwars, басқа да ойындар, тағы да басқа заттар, бәрі сол стримда болады. Және мен сіздерге осы видеода қалай серверге кіру керегін айтқан болатынмын. Дәл осы видеоны көріп болып кіріңіздер. Сол видеоны көріп, сразу мен осыны описаниясына қалдырып кетемін. Солай сіздер Майнблейзге кіріп, менімен ойнай аласыздар және өздеріңіздің стримге, яғни аттарыңызды жазып кетсеңіздер, бәрі тамаша болатын болады. Мен сол атты тауып алып, сіздер парти қосып, бірге Bedwars ойнайтын боламыз, иә. В общем, достар, сіздерді мен түнгі стрим плюс Bedwars плюс басқа да ойындар 26 сағат 12:00-де 2025 жылы сіздерді күтетін боламын. Сіздермен болған мен, Диас. Пока пока, чао.